Маңызды жаңалықтардан бастайық. Мамырдың 31-і саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күні. Осыған орай, бүгін Спасскіде орналасқан саяси құрбандарға арналған мемориалды кешен жанында еске алу іс-шарасы өтті. Бұл күні кеңес заманында қазақ жеріне қуғындалған шетел азаматтарының туған-туыстары мен жақындары келіп, ескерткіш басына тағзым етті. Іс-шараға облыс әкімі Ерлан Қошанов та қатысты. Жазықсыз жаланың құрбаны болғандарды бір минут үнсіздікпен еске алған көпшілік ескерткіш басына гүл шоқтарын қойды. Салтанатты рәсімнен соң сөз алған аймақ басшысы Ерлан Қошанов сын сағаттарында елінен қуылған саяси құрбандардың өмірі мен ерен ерліктері ешқашан ұмытылмайтындығын айтты. Ұлт санасының кілті болған арыстарымызды қамап, әр саладағы мықты деген ұлт әлеуетінің көзін құртты. Бүгінгі тарихшылардың айтуынша, сол зобалан жылдар өсуімізді, дамуымызды бір ғасырға тежеді. Біз арыстарымызбен бірге алтын ғасырымызды жоғалттық. Ол тарихи шындық. Содан бері міне бір ғасыр өтсе де, соның жарасы әлі де жазылған жоқ. Ол жарасы біздің жүрегімізде. Сондықтан біз жазықсыз жапа шеккен құрбандардың алдында ғұмыр бойы бас иеміз. Спасскідегі ескерткіш тақталында жиналған кәріс, шешен, венгер, неміс, румын ұлтының өкілдері ата-бабаларының рухына дұға бағыштады. Шетелдік қонақтардың ішінде әке шешесі осы Спасск лагеріне қудаланған венгриялық Эрджабет Менцертте кездестіріп қалдық. Мен Қазақстанда алғашқы рет болып тұрмын. Бүгінгі шаран маңызы зор деп ойлаймын. Себебі өткенімізді білмей болашаққа жол жоқ. Мен әке шешем де әскери қуғынға ұшыраған. Ол кісілер осы Спасск және Жезқазғанда болған. Сондықтан бұл жерді өз көзімен көрейін деп шештім. Біздің Венгрияда 5 жыл болды саяси құрбандар күнін мемлекеттік деңгейде атап өтеді. Ал басқа балалар сияқты перзентханада емес лагер қабырғасында дүние есігін ашқан Екатерина өткенін ауыр күрсініп еске алады. Кеңес үкімет әкесін халық жауы деп таныған соң құрсақтағы баласына да қарамай жұбайында лагерге тоғытқан. Тас лагерде дүниеге келген Екатерина әке шешесінің ақталып шыққаннан кейін өмірлерде жақсы болмағандығын айтады. Ребенком с мамой. Мен Бидайық деген жердегі колонияда дүниеге келгенмін. Кейінен анамды ақтас қауыстырған болатын. Есімде қалғаны жасыл түске боялған суық бөлме ғана. Аналарымызды жұмысқа жібергеннен кейін нанды шүберекке орап аузымызға тығып қоятын. Бізді құтқарған 1950 жылғы екі қабат әйелдер мен баласы бар әйелдерге арналған заң болды. Тарихи деректерге сүйенсек, қудалау кезеңдерінде қазақтың 3-тен 2-сі ажал құшып 1,5 миллион ғана тірі қалған. Қуғын-сүргін жылдары атышулы ел аузында қарлаға талып кеткен Қарағанды лагерь ашылды. Ал Спасск кенішінде әскери тұтқындардың арнайы лагері болған. Сұрапыл жылдары жалпы кеңес одағы бойынша 4 миллион адам жазықсыз сотталған. Оның 1 миллионға жуығы ату жазасына кесілген. Елбасының жарлығымен Қазақстанда 1997 жылы мамырдың 31-і саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күні болып жарияланды. Жанайдар Мекен, Олдас Ғаббасов, Дастан Шанин, 1-Қарағанды телеарнасы.